Мына жерде устаз зина жасаған адамның кесірі балаларына тие ме дейді. Негізі шындығында керек зина істеген тәубе ету керек. Оның күнәсі өте қиын. Әл жаза мин джинсин амал дейді. Адамға берілетін жаза сол жасаған күнәсінің түрінен болады. Құдай сақтасын. Біз біреуге зина жасаған уақытта біреудің ол әйелі болуы мүмкін, немесе біреудің қызы болуы мүмкін, немесе біреудің әпкесі, біреудің қарындасы болуы мүмкін ғой, көріп жатсыз ба? Енді сол үшін сол нәрсе Құдай сақтасын бізге де келіп қалуы мүмкін. Сен біреуге не істесең ол саған келеді дейді. Біз біреудің баласына жасадық па, ол біздің баламызға келуі әбден мүмкін да. Сол үшін біз әрқашанда зинадан аулақ болайық. Жасап қойдық па, біз тәубе етейік, Құдайдан кешірім сұрайық, жүрекпен сұрайық, оған жақындамайық. Өйткені оның зияны өте ауыр. Адам алғашында байқамауы мүмкін. Адам жаңағы 5-10 минуттық нәрсеге алдануы мүмкін. Мейлі бір сағат. Алайда оның берер зияны ол қиын да. Сол үшін тәубе ету керек. Тәубе деген нәрсе не? Тәубенің шарттары бар. Жаңа күнәні тастау керек. Өкіну керек. Жылау керек. Оған қайтпау керек. Қараңыздар да. Сол үшін де зинаның кесірі бала шағаға да әсер етуі мүмкін. Сол үшін аулақ болайық. Алла баршамызды зинадан және зинаға барар жолдан баршамызды, ұрпағымызды жалпы мұсылман қауымын аман қылсын иншалла. Ассаламу алейкум ұстаз, мен бір қызбен қосылып қойдым, ол қыздың аяғы ауыр дейді. Не істесем болады, ойлана беріп басым ауырып кетті дейді. Қараңыздар, құрметті тыңдармандар, зинаның зиянын көріп жатсыздар ма? Біздің бір нәпсіге берілудің арқасында қандай үлкен қиындықтар жатыр да. Біз жеңіл деп ойлаймыз. Жоқ, ол ауыр нәрсе да. Ол ауыр нәрсе. Сол үшін әрине бұндай жағдайда адам отбасымен ақылдасу керек. Адам баласы қара қазақ халық қандай дана халықта. Жеті өлшеп бір кес дейді. Не деген ұлы сөз да? Жеті өлшеп бір кес. Әрбір жасайтын іс әрекетін сен қара. Оның сен оң жағын қара, сол жағын қара, алдын артын қара. Қандай пайдасы бар, қандай зияны бар. Сен бәрін есептейтін болсаң, сен нәтижесін өзің шеше аласың. Біз енді алды артқа қарамастан, оңға солға қарамастан жамандыққа барамыз да, соңында не өзіміз өкініп отырамыз. Сол үшін әрқашанда біздің қағидамыз болсын, қазақтың осы сөзі жеті өлшеп бір көз. Әрқашанда қай нәрсе болмасын, біз ойланайық, ақылдасайық, немесе арты алдына, оң солына қарайық. Оның бізге берер нәтижесіне де қарай. Оң нәтиже бере ма, немесе теріс нәтиже бере ма. Сол үшін әрқашанда не біз өзімізді ұстауымыз керек. Ал енді бауырым айтатын нәрсем, әрине бұл нәрсе Алла сақтасын қазіргі таңда кей адамдарда көрініп жатады, бірақ сақтану керек бұдан. Бұндай мәселе адамның өзінің отбасымен шешілетін мәселелер. Зина туралы қатты айтылған туралы уағыз бар ма, жақында шыққан дейді. Енді құрметті бауырым, бірақ нәрсе қатты уағыз деп айтамыз ғой. Әрине әркім уағыз әрқалай айтады, бірі жұмсақ айтады, бірі қатты айтады, бірақ бір нәрсе айтайын да, Алла субхана ва тағала уәлә тақрабу зина деп айтты, зинаға жақындама деп айтты. Бұны кім айтты? Қарайық та, бізге зинаға жақындама, зинаны жасама деп кім айтып жатыр? Біз пікір жүргізейік. Оны айтып жатқан бүкіл әлемдердің раббысы, бүкіл нәрсеге құдірет жететін, бізді жоқтан бар қылған, бізді бақытты қылатын, қаласа бақытты алып қоятын Алла айтып жатыр да. Сол үшін уағызын қатты айтып жатқанда емес, бізге зина жасама деп кім айтып жатыр? Біз саған көңіл бөлейік. Сонда иншалла біз не жаңағы іске бармаймыз. Алла бізге не қылып жатыр? Уәлә тақрабу зина, зинаға жақындамаңдар. Иннаху кана фахишата ва сааа сабила, шында ол азғындық және жаман көріксіз жол деп жатыр. Сол үшін Алла бізді қайтарды ма, біз одан қайту керек. Бізді Алла қайтарған нәрседен біз қайтпайтын болсақ, ешқандай уағыз бізді қайтара алмайды. Сол үшін бауырым, зинадан бізді қайтарған Алла тағала, Алланың пайғамбары дініміз қайтарады. Сол үшін осының өзі негізі ғибрат алатын адам үшін жеткілікті. Алла баршамызды жамандықтан сақтасын, Алла елімізге амандық берсін, жұртымызға тыныштық берсін, егемендігіміз баянды болсын. Алла мына індеттен баршамызды, ата аналарымызды, жақын туыстарымызды, елімізді, мұсылман жұртын аман қылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.
El Marwa kampaniyası. Bizben birge bolıñızdar. Qarşılarga jasalgan kızmet biz üşin mertebeli kürmet.